Қобдалы оқушылар Нұрсұлтан қаласындағы Экспо 2017 ғимаратын аралап қайтты. Өтек ауылының балалары ел астанасының өзге де көрікті жерлерімен танысқан. 8 оқушының жол пұлын Ербақыт облыстық спорттық патриоттық клубының басшысы Марат Қойлыбаев төлеп берген. Бір жыл бұрын Қобданың Өтек ауылына барған ақпараттық топтың қатарында болған Марат Қойлыбаев балаларды арнайы таңдап алыпты. Мен Астанаға бірінші рет бардым. Мен Астанаға Экспоға бардым. Орталық музейге бардық. Маңызды Астанаға тағы да барғым келеді. Біз Бәйтерекке бардық. Клуб басшысы бүгін кішкентай қобдалықтарды ауған соғысының ардагерлерінің құрметіне арналған оқу кабинетіне шақырды. Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінің тарих факультетінде ашылған. Ауған соғысы туралы оқушыларға ақпарат берілді. Өткені біз былтыр ақпараттық топтың пен облыстың біз жиналып сол жаңа әр аудандарды елді мекендерді аралаймыз ғой. Сол кезде аралап жүргенде осы Өтек ауылына барғанымызда сол жаңа осы халықпен кездесіп отырғанымызда мектептің ішінде біз жаңа экспо туралы айтып отырғанымызда экспоны енді көрмеген балалар емес, үлкендер, ересектер де көрмегендер бар екен. Сол себепті сол жерде мен бір шешім қабылдап осы экспоға мектептің бір озат оқушыларын жіберейік деген осындай шешім қабылдадым. Сосын міне биыл міне сол каникулға шыққаннан кейін кеше 11-ші осы шілдеде сол экспоға жібердік. Ал былтыр Қобда ауданы Өтек ауылына жұмыс барысымен барған ақпараттық топ тұрғындардың өтініш тілектерін тыңдап қайтыпты. Ол жақтағы басты мәселе су тасқыны кезінде шайылып кеткен көпірді қайта салу. Асел Салимова, Мирлан Аманжолов, Тәулік.